14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Алматы облысының Қарасай ауданында 40-тан астам мешіт бар. 9-ы аудан орталығы Қаскелеңнің өзінде болса, өзгелері ауданға қарасты әр ауылда орналасқан. Сол мешіттердің бірі Көкөзек ауылынан бой көтерген болатын. Ауылдағы Алла үйін көрермен назарына ұсыну мақсатында Сәтінбай мешітіне ат басын тіредік. Төңіректе осы жерде Елтайский округта 3 мешіт бар. Біреуі Жармұхамет ауылында. Ол жерде кішігірім мешіт, мына Жетісу дейді, Береке ауылында бір мешіт бар. Ол жерде де әлхамдулилла мешіттеріміз бар, имамдарымыз бар, ол жерде де жамағатымыз бар. Бірақ та осы Елтайский округтың жамағаты енді былай 80% осы мешітке келіп құлшылық жасайды. Қандай діни шара болса, жамағатымыз осы жерде. Мешіт мекені. Сәтінбай мешіті Алматы облысы Қарасай ауданына қарасты Елтай ауылы аймағында орналасқан. Шамалған темір жол бекетіне бағыт алған күре жолдың бойында тұрғызылған мешіт бірнеше ауылға ортақ құлшылық үйі. Атап айтсақ, Ақсеңгір, Көкөзек және Аганек елді мекендерінің тұрғындары Сәтінбай мешітіне келіп құлшылықтарын өтейді. Енді асыра сілтемей-ақ қояйын, бір 500-600 машина тоқтай алады. Және де біздің мешітіміздің ауласы сондай кең. Бізге қаланың жамағаты келсе де риза болады. Біз Құранын оқимыз, енді сұрақ жауаптарына кең мол уақыт бөлеміз. Бұл жерде былай айтқанда жамағатымыз да жақсы, ақсақалдарымыз бар, жастарымыз бар, медресеміз бар, альхамдулилла. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы да көмекшісі мен азаншысы да, түнгі қарауылы да бір адам. Ол Қайрат есімді азамат. Қайрат бауырымыздың бас имам қызметіне тағайындалғанына 3-4 жылдай уақыт болыпты. Мешіт ауласындағы имамдарға арналып соғылған бір бөлме үйге отбасымен көшіп келген. Осы мешіттің біздің ауылда болғанына қуаныштымыз, ризамыз, осы салған кісіге де көп-көп рахмет айтамыз. Мешітіміз өте ыңғайлы жерде, жолдың бойында. Бізге сол ұнайды мешітіміз, жақсы. Имамы да жақсы, ұйымдастырады кез келген нелерді. Уағыздары жақсы өте, адамның көңіліне қонады, жақсы әйбет. Иманымызды күшейтеді жақсы осы жерде, иманымызды күшейтіп, осы жерден жақсы қуанып қайтамыз. Өзімізден бұрын имам болды, Асхат деген имам болды. Ол кісі енді ана ротация дейді ғой, бізде 5 жыл сайын ауыстырады. Ол кісі қазір Авторынк деген шаһарға ауысты. Сол жерде Ықылас мешітінде сол жаққа бас имам болып ауысты. Біз енді ол кісінің жанында көмекші болдық. Біз ол кісінің жанында 3 жыл найып имам болдық. Сол кісіден тәжірибе алдық. Жақсы имам, альхамдулилла, Алла разы болсын. Мешіт тарихы. 10 жылдай уақыт бұрын Елтай ауылдық аймағында мешіт болмаған. Бірнеше ауыл тұрғындары 5 уақыт намазды жамағатпен оқи алмай қатты қиналады. Жұма намаздарын мешіті бар көрші ауылдарға барып өтеп жүрді. Алланың қалауымен сол жылдары округта бірнеше мешіт қатар бой көтеріп, ел игілігіне берілді. Осы мешітті Сәтінбайұлы Болат 2005 жылы ақпан 24-інде бірінші кірпішін қалаған. Сонда бәріміз, осы ауылдың бәріміз келіп, осы жерде куә болдық. Бұрын бұл мешіт дегенді естімеуші едік, білмеуші едік, бармаушы едік. Енді қазір менің Құдайға шүкір, Құдайға жалбарлап мешітке келіп жүрміз. Ауылымыз осы кішкентай үлкен емес ауылымыз, станция. Темір жолшылар барлықтар кезінде болған, бәрі темір жолда жұмыс істейтін. Жаңа Болат би ағамыздың да
әкесі темір жолшы болатын Сәтінбай ағамыз. Осы жерде туып өсті барлықтар осы ауылда. Зәулім құрылыс Сәтінбай мешіті деп аталды. Сәтінбай ақсақал бүкіл саналы ғұмырын Ақсеңгір разъезінде жол бұрушы қызметін атқарған еңбек ері болған. Мешітті тұрғызған ұлдары Болат пен Марат әке арманын орындап, құрылыс аяқталған соң өздері де о дүниелік боп кетті. 2 жылдан кейін Болат марқұм қайтыс боп кетті. Осы мешіттің атын Сәтінбай мешіті деп қойды. Туған жеріне, туған еліне осындай үлкен мешіт салып, бәріміз мінекі балалар отыр, бәрі намазға келіп, бәрлігі Құдайға жалбырып жатыр. Енді салған кісілерге Алла разы болсын, Болат би ағамызға, Марат ағамызға, енді Алла ол кісілерді рахметсін. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа салсам айтады, кім бұл өмірде мешіт салса, оған Алла тағала жәннаттан үй салады дейді. Алла тағала ол кісілерге рахым шапағатын төксін. 60-қа жетпей қайтыс болды. Жатқан жер торқа болсын, иманы жолдас болсын. Берекесін қалған бала-шағасына берсін. Осындай мәңгілі мешіт салып, біздің ауылға бәрімізді осы мәдениетке көшірді. Мешіт сәулеті. Сәтінбай мешітінде бір уақытта 300-дей адам намаз оқи алады. Діңгектерімен михраб айналасы, қазақ ою өрнектерімен безендірілген. Күмбездің төменгі жағын бойлай, Құран кәрім аяттары жазылған. Ал имам шығып құтпа айтатын мінбер 3 баспалдақ етіп жасалған. Имамымызға айтыр, қолдан келгенше рия болмасын, көмегімізді жасап отырмыз. Біздің мешітіміз өте үлкен, жері тұрас. Оның жемшідегі бар, ауласы бар. Бәріне со имамымыз үлгеріп атыр, алхамдулилла. Орыс тілінде де, қазақ тілінде де имамымыз уағыз жүргізеді, алхамдулилла. Жамағатымыз тола, Құдайға шүкір. Ауыз біршілікте. Мешіттің территориясы 1 гектар жерде болады керек. Соның бәріне асханамыз бар, жанында үлгеріп атырмыз, алхамдулилла. Мына егемен ел алғанынан бастап, мына мешіттеріміз көбейіп, Құдайға шүкір, Аллаға шүкір. Бұрын ондай заманнан өттік, Аллаға шүкір, қазір егемен ел болып, мешітіміз көбейіп, жамағатымыз көбейіп, бәрі жастар дінге бет бұрып жатыр. Оған да Аллаға шүкір, үлкен тәубе етеміз. Сол енді мешітіміз көбейе берсін. Қазір жан-жақтан жақсы мешіттер салынып жатыр, Аллаға шүкір. Мына қалталы азаматтар бәрі жақсы-жақсы мықты мешіттер салып жатыр. Мысалы мына Қаскелеңнің өзінде бір 10 мешіттей бар мысалға. Мына өзіміздің аймақта мысалға осы жерде 4 мешіттей бар осы ауыл арасында. Жақсы, Алматымызда өзімізде қанша мешіттер салынып жатыр. Мешітке де 1 гектар жер бөлінген. Жер телімінің төрінде мешіттің өзі. Сол жақ шетін жағалай сауат ашу медресесі, имамға арналған бөлме және дәретхана орналасқан. Ал аулаға кіреберіс жердің батыс жақ бөлігінде асхана тұрғызылған. Аяқ жолдарды бойлай көп жылдық шыршалар отырғызылған. Өзім осының ішінде болдым, осыны салыстым. Осы жұмысшыларды Өзбекстаннан алып келдік, Хива қаласынан. 25 адам. Өзінің жанында көмекшісі болып жүрген інісі болатын Марат. Ол кісі қазір бұл өмірден озып кетті. Осыған көп күш әл салған, мына жанындағы салынған асхананы сол інісі салды. Керемет мешіт, керемет орын. Бұрын ойлайтынбыз басында бастағанда, ой, адам болмайтын шығар деп. Қазір сыймайды ішіне, сыртта да толтырады. Қаладан жұмыс істеп жүргеннен кейін әйелім айтты, бір свежий воздуха барайықшы деп. Қалада не болсын, жарайды деп, сол мына осы жерге көшіп келдік, 5 жыл болды. Маған мына мешіт ұнайды. Жағадан салынған екен келген, әйбет сондай. Сол осы мешітке келіп, Құран оқимын ылғи. Сол 3 уақыт келемін, бірге оқимыз, нетеміз. Иманменен бәрі таныс, сол жүріп жатырмыз ақырындап. Мешіт жамағаты. Сәтінбай мешітіне негізінен жергілікті тұрғындар келеді. Қай кезде келсеңіз де мұнда жамағат үзілмейді.
Жума күндері мешітке жүздеген адам жиналса, күнделікті намаздардың өзіне 20-30 кісі келіп, құлшылықтарын өтейді. Үнемі осы мешітте 5 уақыт намазымызды үзбеу көтірсеміз, әрдайым жамағат үзілмейді. Жамағатымыз жастардан да, үлкендерден де балалар да келіп тұрады. Жаз кезінде міне балалар көп мешіттен үзілмейді. Осы мешіттің болғаны барша жамағатқа қандай жақсылыға келіп жатыр міне. Имандығымыз артып, сауатымызды ашып, үнемі осы ислам дінін туралы көп мағлұматтар алып тұрамыз. Жамағаттың арасында да көп сауатты адамдар кездесіп жатады бір-бірімізден үнемі осы имандылық жөнінде сұхбаттасып, әңгімелесіп, мешіттен үнемі рухани байлық алып шығамыз. Мұнымен қоса мешітте уағыз насихат үзілмейді. Құлшылыққа жиналған жамағат қайрат имамды ұйып тыңдайды. Мұнда тек жұма күнгі хұтпа ғана емес, әр күні бесін намазына келуші тұрғындарға түрлі тақырыпта уағыз айтылады. Бір 10 сахаба қоныс аударады Меккеден Мадинаға. Соның ішінде 10 сахаба қоныс аударып келгеннен кейін жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сол сахабаларға қарап айтады. Осы сахабалардың ішінде 9-ы Алланың ризалығын алды дейді. Алланың және де елшісі Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямның ризалығымен қоныс жасады дейді. Бірақ та соның ішінде бір сахаба бір әйелдің ризалығымен қоныс аударды дейді. Бұл жерде бір әйел айтқан, сен Мадинаға көшсің, мен тұрмысқа шығам деген. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, біздің ниеттеріміз, біздің амалдарымыз ниетке байланысты. Біз қандай ниет қыламыз, мысалы бір мәнсәп үшін ба, бір дүние үшін ба, Алла тағала соны береді. Бірақ та біздің ниетіміз Алланың ризалығы үшін болса, әлбетте біз Алланың ризалығын аламыз. Мешіттің имамы Қайрат бауырымыз міне, Алла разы болсын, өте ибалы, білімді азамат деп есептеймін өз басым. Әрдайым осы мешітке жамағатқа өзінің ілтипат жұмсақтығымен әрқашанда осы жамағатты өзіне тарта біледі деп есептеймін. Имамымызға Алла рахымын жаудырсын, әрқашанда осындай жақсы дін жолына қызмет етуіне Алла нәсіп етсін. Мешіттегі дәрістер. Жаз айлары жас жеткіншектерді имандылыққа баулу үшін таптырмайтын мүмкіндік. Сәтінбай мешіті балалардың демалыс уақыттарын тиімді пайдаланады. Олардың діни сауаттарын ашу мақсатында арнайы ұстаз алдыртып оқытады. 10 жыл көлемінде ашылып тұр мешіттің салынғаны 10 жыл көлемінде болды. Содан бері қарай иншалла мына ауылдың жас балалары болып, қарияларымыз бар, ақсақалдарымыз бар, бәрі келіп жамағат болып кешкі құптан намазынан кейін, мына жұма намазынан кейін азырақ сабақ өткізіп, Құран жаттатқызып сөйтіп үйретіп отырмыз. Енді мен айтарым мына жамағатымызға, жас бала болсын, орта жастағы буындар болсын, ақсақалдар болсын, мешітке келіп әріп үйреніп, Құран жаттап, мына дінімізді күшейтіп сол сияқты келіп үйренуге болады. Келіңіздер мешітке, келіп тұрыңыздар, әріп үйретіп, Құран үйретіп, шәкірт болып, ұстаздан үйреніп дегендей. Енді Алла разы болсын, бұл енді айта кететін нәрсе, бұл мешіт салған кісілердің ұрпақтары осы мешітке тікелей жәрдемдесіп жатыр. Мына отын, су демейміз, қаражатын бәрі міне Сәтінбай атаның немерелері көтеріп жатыр. Енді Алла разы болсын ол кісілерге. Оны айту керек, бұл мешіт, ол да бір үлкен мәселе негізі. Бұл ынтымағы жарасқан Сәтінбай мешітіндегі игі істердің бір парасы ғана. Сауапты іске таласқан шағын жамағаттың бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып отырған ауыз бірлігін көріп тәнті болдық. Ал мешіттің күнделікті шаруашылығы, бес уақыт құлшылыққа азан айтылып, жамағатпен өтелуі, келуші тұрғындармен арадағы қарым-қатынас сынды ірілі ұсақты әрекеттерді шаршамай атқару іскер имамның ғана қолынан келеді. Өмірін дін жолына арнаған осындай азаматтарымыз аман жүрсін деген тілек айтқымыз келді.